Сәлем достар, сәлем баршаларыңызға, каналыма қош келіпсіздер. Осыдан 3 ай бұрын сіздерге осындай эпиприм және де осындай 3 түрлі гүлді құмыраға, бір құмырада деген видео түсірілген болған және де осы 3 түрлі гүлді бір құмырада өсіруге бола ма және қайсының росты қандай болып жатыр бөлсін дедім. Минус плюс айтылатын тағы да ақпараттар бар. Каналыма жаңадан келіп жатқан кісілер болса, каналыма тіркеліп алыңыздар. Сіз деген гүлдердің барлығы менің каналымда бар. Алдағы уақытта тағы да салынады. Барлық гүлдерге жеке-жеке топырақ құрамдары айтылады. Және де сол тегін ақпаратпен осы YouTube каналында бөлсемін. Енді бұрыннан келе жатқан көрермендер, барынша сіздерден қолдау күтемін. Эпипремнум Enjoy, яғни Эпипремнум Enjoy, сол жерде бөлек отырғыздық ол Эпипремнум Enjoy-ді. Ол кезде Enjoy бізде сатылып кетті. Енді қазір мына жерде Эпипремнум Золотистый, яғни золото, осындай жапырақтарына сары-сары арысы түскен эпипремнум, одан кейін осындай түрі. Қазір айтам, бұл ар жаққа міне осы түрі, ең үлкен жапырағы осы болып тұр. Отырғызған кезде осыдан осын шалықты үлкен ғана болған, тағы да үлкейді. Окраскалары анық бола түсті, одан кейін өте күшті өсіп бастады. Мынау соңғы дефектінен шыққан жапырағы, одан кейінгі жапырақтарының барлығы без дефекта, без ничего, жақсы болып, өзінің сортын сақтап, әдемі өсіп жатыр. Және де одан кейін золотистый лимон лайм осындай түсі болған. Мынау соңғы жапырағы, және де мынау предпоследний жапырағы. Бұл да сортын сақтап тұр. Осы үшеуін құмыраға егісе қалай болады, алда нәтижесін сіздермен бөлісемін деп шештім. Мынау менде 1 метр 20 сантиметрлік тіреуш құрал, 1 метр 20 сантиметрліктің почти менде 30 сантиметрі тұр. Міне уже сол 30 сантиметрге дейін бойын ең бірінші өскен менде осы. Міне қараңыздар, бұның да 3-4 түрі бар, который жүрекше келетіні, сопақша келетіні, сильвер бей деп қояды, сильвер бей, яғни серебристі түсіп беретіндер де бар, әртүрлі түрлері бар. Сосын осындай почкалары болса, мына жерде мынандай тамырлары осы жерден міне астынан 1 сантиметр төмен қарай түсіп, мына жерден міне 2 сантиметр болмасын төмен түсіп, сіздер осы жерді қиып, былайынан ары қарай мына жағын тамырлатуға алып, атроскелет өсіре берсеңіздер болады. Сосын тағы бір аңғаратын жағдай, сіздерде міне жарық жақсы түскен сайын әр жапырағы бір-біріне ұқсамай, жапырақтар бірінің үстіне бірі жақсы өсіп жатыр. Сосын тағы көп сіздерден келген сұрақ, үйде өсіруге болады ма, яғни шырмауық гүлді үйде өсіруге болады ма деген сұрақ. Ең бірінші сол сұраққа жауап беремін. Міне шырмауық гүл шырматылып менің үйімде өсіп тұр, ештеңкесі жоқ. Бұл біріншіден, яғни бұл сұрақтың жауабы өсіруге болады. Бұл ешқандай да негатив алып келмейді, ешқандай гүл ешқандай да негатив алып келмейді. Ол негатив тек сіздердің ойларыңызда. Жаман ойламауға тырысу керек. Екіншіден, 3 түрлі гүл құмырада қалай сыйып, қалай орналасып тұр. Қазір мен мына екілікті ашамын. Астында қаншалықты тамыры өсіп тұрған сіздерге көрсету мақсатында. Астында су тұр, сол суға тартылып өсіп жатқан тамырларым көрдіңіздер ме уже? Міне, бисмилла деп шығып бастады. Және де осы жолы соңғы рет қатты шөлдетпей, астында 20% ылғалдылықты қалдырып, молынан суды құйдым, прямо жартысына дейін. Соны ішіп болып, міне осы жерден ғана суы тұр. Неге бұл экспериментті жасап жатырмын? Себебі тамырларының барлығы активный роста жүріп, нанын барлығын астынан суға тартылып өссін деген мақсатта. Бұл біріншіден, эпипремнумның осындай золотистый сорты, негізі окраскасы осындай болу керек золото. Бұл бізде жан-жағынан өсе береді. Бұның активный росты енді жоғарылап қатты тез пышный өседі, еще сортын сақтайды окраскасын мынандай, еще плюс мынау вообще новыйдан шыққаны, қазір сіздерге айтамын. Еще плюс мына жерде міне қараңыздар, мына жерден бастап отырғыздық қой, соның жанынан міне тағы былай қарай өсіп шықты ғой. Мынау главный үлкен стволы, жоғары қарай сплеченный жасағанымыз, мынау жоғарыға бүйтіп кететіні мынау тұр, соның жанынан міне мынау жерден побег оянып, ешқандай кеспей ештеңге қылмай ақ, бұл міне былай қарай кетіп бара жатыр ғой.
Бұны да осылай байлап қойды. Енді қараңыздар, бұл жанын жанына сүйтіп өсіре береді. Сосын екінші мәселе лимон лайм, негізі міне нау лимон лайм. Сол осындай окраскалар берді. Нау лимон лаймның кәнің тұқымы міне қараңыздар. Бұл дегеніміз гүлге условия жақты деген сөз. Яғни өрмелейтін, шырмауық деп баймыз ол қазақи. Осы эпипемнумның кез келген сортын бір-біріне байланыстырып, өрмелетіп, өсіре берсеңіздер бір-бірінен қалыспай керемет өседі. Бұл бірінші жасалған тәжірибелік жұмыс. Екінші, бір-біріне сплетенді жасаған кезде міндетті түрде сіздетті түрде видеода айтып кеткенім кетірі жұбын қолданыңыздаршы өтініш. Үшінші мәселе мынандай жағдай. Пайбектары, тамырлары тез-тез шығып, атросконы бейт ортасынан қиып алып, тағы атроскулет басынан салып болмаса бөлек өсірем десеңіздер, мынау стволы бар емес па, кокостың жіпшесінен жасалған үлкен діңгек, яғни тіреуіш құрал, соны сулап, пульверизатормен су сеуіп отыруды ұмытпаңыздар. Сол кезде мынандай болып әдемі болып, древесный болып, үлкен үлкен мынандай тамырлары воздушный шығады да, осыған да осып прям күшті өседі. Енді мен бұны бір рет алдым, босаттым, қайтадан мына жақтарын бәрін қалыңдап төмен қарай түсіріп, тағы бүйтіп төмен қарай түсіріп қойдым. Неге десеңіздер, бұл биіктеп, іште ана жерде 20 сантиметр қалатындай болған, уже бір айда ана 20 сантиметрге жетіп алатын болғаннан кейін, қыс бойы осы да төмен қарай төмен түсіріп, жоғары төмен түсіріп, қарай өсіріп, пышный қылып алғаннан кейін, мына жақта вершинаға жеткеннен кейін ғана барып, атроска аламын деп шешіп жатырмын. Енді экстренно атростик сұрайтындар болса, мен осы жерден бір узыл, яғни бір узыл дегеніміз 2-3 жапырағы бар, осындай тамыры бар. Сразу срезін кесіп беремін, тамырлатып бер десеңіздер тамырлатып беремін, отырғызып бер десеңіздер отырғызып беремін. Енді бұл мәселе, сіздер мысалы мына сортты өсіп тұрған 7000-8000 қалатын болсаңыздар, сіздер мына жерде бір узылды 500 теңге, екі жапырақты узылды мысалы 700 теңге, үш жапырақтыны 1000 теңге, 4-5 жапырақты ұзынды мысалы 2000 теңге дейін ала аласыздар. Өте қолжетімді бағада сіздерге доступны болсын және де ерекше гүл сіздердің үйлеріңізде де осылай әдемі болып, әдемі деген мақсатта мен осылай бірнеше гүлді бір ғана құмыраға емес және сортын сақтайтындай ешқандай бойында зиянкес жоқ бейімделген стресстен шыққан тек қана суға салып тамырлатып ары қарай отырғыза беретіндей мақсатта өсіріп берейін деген көп адамдар сұрады заказын өсірдік сол мақсатта сіздерге видео түсірілді және де соның нәтижесін қазір сіздерге көрсетіп тұрмын тағы бір айтылатын мәселе мына астынан да тамырлап шыға береді яғни мына жерден де осы жерден де тағы да пабектар береді де тамырдан оянып ары қарай жаңағыдай өсе береді бұның бір жақсысы сосын шырмауық гүлдің бір жақсысы бір әдемі мынау мысалы соңғы жапырақ міне мынау который ана астынан бастап екіншісі мына жерден өсті дедім ғой соның мынау екіншісі басы мынау екінші басы мынау өте күшті сақтап тұр да мына қараңыздар бірінің артынан бірін өсе береді өсе береді өсе береді ал негізі маточнигі міне мына жақта маточнигінің басы міне тұр міне көрдіңіздер ма и мынау ары қарай жағдайын жақсартса тағы ашады тағы ашады тағы ашады сонымен күшті болып өсе береді ары қарай да дальше өсе береді күшті несін сақтайды енді сіздерге айтылатын бұл жерде нюанс егер гүл активный роста міне өсіп күшті өсіп келе жатады да момент ростын тоқтатып қалатын болса зиянкес қадағалайсыздар бойынан сұрақ келеді маған что гүлім күшті өсіп келе жатады да өспей қалады ол момент значит сіз өсіп келе жатады да суару режимінен сәл қателік жібердіңіз болмаса бір орыннан бір орынға алмастырдыңыз сол кезде сізде уже момент зиянкес бойына түсіп алуы мүмкін сөлін сорып жатқан кезде гүл ана зиянкес бойына қаптап түскен кезде стресске түсіп кетеді де өсу фазасын тоқтатады бұл бірінші жиі қойылатын сұрақтарға жауап именно осы шырмауық гүлдеріне байланысты да екінші мысалы маточник осындай үлкен үлкен жапырақты болмай жатыр не істеймін деген кезде бұл жерде құмыраның размерінің дұрыс таңдалмауынан болады қараңыздар мысалы мына жерде өте маточный сақталған бұл старый жапырақтары және бұлар уақыт өткен сайын үлкею керек а еще плюс ары қарай өскендерінің размерлері кішірейтпеу керек
Міне қараңыздар, мынау мысалы отырғызғанға дейінгі ең предпоследний жапырақтар болған. Бұдан кейінгі жапырағы ола мыналардан үлкен болуы тиіс, егер сіздің условияңыз гүлге жаққан болса, және де бойында зәңке жоқ болған болса. Бұл бірінші сақталатын ереже. Екінші сақталатын ереже, әр бір, міне мынау екі жапырақ тұр. Үшінші жапырағы мынадан ашқан кезде, бекіткіш құралға міндетті түрде бекітіп отыратын болсаңыздар, бір айда 20-30 сантиметрге дейін оралып, тез-тез өседі. Ешқандай күтімді қажет етпейтін және де күшті болып өсетін гүл іздесеңіздер, пожалуйста, осы эпипремнумның тура осы үш сорты және де басқа да сорттарын сұрасаңыздар, алдағы уақытта отырғызамын және де атростық беруге дайынмын. Мен бір гүл алған кезде жанына міндетті түрде осындай арзан-арзан үш фазалық, екі жапырақталық, үш жапырақталық фазалық деп қоямын мен енді тілде, сол биологиялық тілде, төрт жапырақтылық, бес жапырақты қылып алып істесеңіздер болады. Бес жапырақтыны сразу алған кезде сізге көп стресс алмайтын себебі үйге барып, бес жапырақтыны біраз тамырлатып, сөйтіп алардың алдында үйіңізге жеткеннен кейін, әр бір екі жапырақтан тастап, екі-екі жапырақтан алтылық сразу алсаңыз, екі-екі жапырақтан кесіп-кесіп, сразу бір стаканға, шыны стаканға суға атроскіге қоя қойсаңыз болды. Ол уже пышный бір жазда керемет целый 12 мыңның 15 мыңның гүлі шыға келеді сізде. Сондықтан да сіздерге осындай доступный нәрсе жасағым келіп, и бір жағы өзімде де осындай экземпляр маточный қалсын, жыл өткен сайын өзін қалай сезінеді екен, соны мен бақылап көру мақсатында эксперимент ретінде өткізіп жатырмын және өсіріп жатырмын. Енді бұның топырағын сіздермен бірге отырып жасадық, сіздермен бірге отырып отырғыздық. Дәл сол топырақта өзім керемет өскен гүл, значит, сіздерге уже болды, эксперименттен өтті. Сол видеоның ссылкасын қалдырып өтем. Сол видеодағыдай тура солай топырақ жасап, пожалуйста, заказ алсаңыздар да болады. Тура осындай эпипремнумға арналған атростикті алған кезде бірге топырақты 1 литрлап салып жере аламын. Не минимальный топырақта менде 1 литрлап жүреді. Эпипремнумға арналған топырақ құрамы. Егер менен ала алмасаңыздар, топырақ құрамын айтасыз ба деген жандарға бірге гүл алып тұрған кезде топырақ құрамын бірге айтамын. Енді сол жерде списокпен бірге кейбіреулер видеоны көріп жүргісі келмейді ғой. Ссылка тегін, міне содан көріп өсіре бересіздер. Барлық ереже, барлық жасау керек тірліктердің барлығы біреулер осыны білім арқылы басқа жандар басқасына сатады. Осы мен сіздерге тегін міне айтып жатырмын. Отырғызылуы және біріктірілуі отырғызып жатқан аяқ қалай байлау, қалайының барлығын бірінші видеода айтқан болғанмын. Енді отырғызғаннан кейінгі жағдайы және тағы да минус плюс сіздерге мен барлығын айтып өттім деген ойдамын. Уже мына жақты қаулап, уже атростикті міне мысалы 1 сантиметр, 1 метр 20 сантиметрлік бекіткіш құралдың төбесіне жетіп, асып, я, иншаллах, сол уақытқа дейін жетсе, и әрі қарай атростикті қалай алу керек, атростикті алған кезде алатын затыңыз қандай болу керек, оны қандай суда, қалай тамырлату керек, дальше қалай өсіру керек, атростикпен қалай жұмыс жасау керек, оның барлығын сіздерге бөлім-бөліммен видео қылып салып отырамын. Мынау менде екінші бөлімі болып есептеледі. Уже бұрынғы видеомызды бірінші бөлімі деп атауына енгізетін. Сіздерден қолдау күтемін. Тағы да менен қандай осындай вьюши, яғни өрмелеп өсетін шырмауық гүлдердің атростигін алғыларыңыз келеді, күтімін көргілеріңіз келеді. Біріктіріп өсіруді қалайсыз. Алла бұйыртса тағы да осылай өсіріп, әрі сіздерге бөлісетін боламын. Міндетті түрде эпипремнум гүлін біріктіріп өсіру барысында сіздерде қатты қадағаланып жасалынатын тірлік, ол сіздерде осылай екілік келетін құмыра. Екілік кәдімгідей осылай бірінің ішіне бірін жаңада ашып көрсеттім. Өйткені ондай құмыралар біріншіден астына дренаж салудың қажеті жоқ мейлінше, ол уже дренажный отверстиямен, дренажный мынандай ножкалармен жүретін құмыра. Екіншіден шіру процесі аз болады, өйткені ножкалары сақтайды. Өйткені судың барлығы астына барып, мына сыртындағы құмыраға тұнады. Осындай сияқты көп деген екілік құмыралар бар. Ең кішкентай 800 миллилитр, 1 литрлік бар, сондайларға отырғызыңыздар. Ал мынау фирмасы біздегі
альтернатива горшок цветочный линель деген. Міне, өздеріңіз көрсетіп тұрғандай, ауа өткізгіш қабілеті, бірінің ішіне бірін қанша миллилитрге дейін баратындығы ең үлкендігі, одан кейін дренажный отверстие, тура менікіндей состояниеде тұрғандығы, астында судың тұнып тұратыны, және де қалай ауа алмасу барлығы фильтрлап, өте күшті завод жасаған. Сондықтан осылай көріп осылай.